Барлықтарыңызға сәлем. Жалпы бүгін мен сіздерге сессиялардың жақындап келе жатқандығына байланысты немесе уже басталып кеткендігіне байланысты осы сессиялардан қалайша жақсы балл алуға болатындығы туралы айтып беретін боламын. Жалпы өздеріңіз білесіздер, сессия либо тест болады, либо жазбаша болады. Бүгінгі видеода мен сіздерге жазбаша сессияға қалай дайындаламыз, сол туралы айтып беретін боламын. Барлықтарыңыз білесіздер, сессияның алдында 2-3 күн дайындалуға уақыт болады. Осы 2-3 күннің бірінші күніндегі біздің негізгі мақсатымыз ол сессияға дайындықты қалай ұйымдастырамыз, соны жоспарлау. Дұрыс қойылған жоспар біздің жүйелі, систематически оқуымызға көмектеседі. Ал бұл өз кезегінде біздің уақытымызды үнемдеуге, сонымен қатар тақырыптарды дұрыс түсінуімізге көмектеседі. Ал енді мен өзім қалай дайындалғанмын, және де сол дайындық барысындағы 1-2 әдістерді сіздерге көрсетіп кетейін. Мынаны қараңыздар, менде мына бір жерде ноутбукта осындай бір аралық бақылаудың сұрақтары бар екен. Бірақ та бұл сессияның сұрақтарды деп елестетіп көрейік. Допустим, бізде мысалға 40 сұрақ бар, негізі бірақ көбірек болады. Бірақ бұл жай ғана салыстырмалы мысал. Бізде 40 сұрақ бар. Осы 40 сұрақты біз план құрдық, 2 күнге 20-20 сұрақтан бөліп оқимыз деп. Енді біз не істейміз? Сабаққа дайындықты бастамастан бұрын біз барлық телефон, гаджет сияқты заттарымыздың бәрін өшіріп қойып, конкретно бір уақытты арнап оқимыз. Мысалға сағат 2-ден 5-ке дейін мен отырып оқимын деген сияқты план құрамыз. Осы планды және де жүзеге асырамыз. Мысалға біз 2-ден 5-ке дейін отырдық и 1-ден 10-ға дейінгі сұрақтарды жақсылап тұрып талдап тастадық. Біз осыны бүйтіп выделять етіп қойып қоямыз. Болды, біз бұны оқып бітірдік. Енді біз осы бірінші күні 20-ға дейін оқимыз дедік қой. Бұны біз сәл демалып аламыз. 5-тен мысалға 8-ге дейін, сол 5-тен 8-ге дейінгі уақытта мүлде ештеңені ойламай демаламыз. И потом осы 8-ден бастап сағат 11-ге дейін біз қайтадан сабаққа отырамыз и осы сұрақтардың бәрін қайталап оқып шығамыз. Нәтижесінде біз жүйелі сабақ оқыдық және де бүгінге қойған мақсатымызға жеттік. Сонымен қатар демалып та үлгердік десек те болады. Бұл енді менің өзімнің қалай сабақ оқитындығыма сәл кішігірім мысал. Сонымен қатар тағы бір кеңес, әрине 3 сағат сабақ оқуға арнаған кезде біз сабақ оқуымыз керек. Бірақ та сонымен қатар жарты сағат сайын, 20 минут сайын бір 5 минутқа перерывтар жасап тұрғанда әрине дұрыс. Жалпы видеоның да соңына келіп қалдық. Бұл менің өзімнің сабақ қалай оқитындығым туралы видео. Бұл сіздерге әрине пайдалы болды деп ойлаймын. Сіздермен бірге болған мен Шарықтау Заңғар. Ең бастысы білімдеріңіз күнделікті шарықтасын.